Тәуелсіздік мейрамы қарсаңында Қостанай облысында қос бірдей балабақша пайдалануға берілді. Оның бірі Лисаков, екіншісі Жітіқара қаласында орналасқан. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған мектепке дейінгі білім беру мекемесінің ғимараттары бар талапқа сай. 280 бүлдіршінге есептелген Лисаковкадағы балабақшада ойын залы, демалыс бөлмелерінен тыс психолог-логопед кабинеттері бар. Бұл шағын қалада соңғы 2 жылда ашылған 3-ші бөбек жай. Қазір кезекте тұрған жергілікті 6 жасқа дейінгі бүлдіршіндер балабақшамен қамтылып отыр. Қостанай облысы балаларды мектепке дейінгі мекемелермен қамту бойынша елімізде көш бастап тұр. Республикада ол 87% болса, бізде 99,6% құрайды. Келер жылы балабақшалардың қатары толығып, қосымша 530 орын пайда болады. Арқалықта 2 балабақша ашылады.